Ал бір жасар баласын тастап кеткен келіншек атаналық құқығынан айрылды. Маңғыстау облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған сот шешіміне орай көкек ана ұлын 6 айға дейін көре алмайды. Кішкентай Бекнұр уақытша сәбилер үйіне тапсырылды. Сотта белгілі болғандай 30 жастағы келіншек 4 ай бұрын бірге енді толған баласымен заңсыз некедегі күйеуін тастап оңтүстік Қазақстан облысына кетіп қалған. Бала болса қараусыз қалады. Күн астында бесікке таңылып жатқан сәбиді бала дәрігері байқап қалған. Полицейлердің араласуымен ол балалар ауруханасына жатқызылды. Аяғы сынып, жамбасы іріңдеп, құрттап кеткен. Әбден ашығып, ауруға шалдыққан Бекнұр қазір дәрігерлердің жіті бақылауында. Барынша қорланған бөбек бір жасқа толса да не отыра алмайды, не жүре алмайды. Баланың өміріне қауіп төнгендіктен білім басқармасы оны ата-анасынан айыруды жөн деп тапқан. Перзентінің өміріне немқұрайлы қараған көкек ана болса, бұған қайын жұртын айыптап отыр. Мұрзаев Жадыразын Бірбаевын кәмелетке толмаған 20 мамыр 2013 жылы туған Мұрза Бекнұр Алмасұлына қатысты ата-аналық құқығынан шектесін. 2013 жылы туған Мұрза Бекнұр Алмасұлының асырауына 6 ай Мұрзаев Жадыразын Бірбаевынан барлық еңбек табысын және басқа да табыстарының төрттен бір мөлшерінде алимент өндірсін. Жақсы көрем, жаным. Уайымдадым, конечно. Хабарласқанда күйеуім. Хабарласқанда күйеуім, менде телефон жоғалтып алған едім, олардың ешқандай номер болған жоқ. Кеше телевизордан хабарлаған мен көріп, содан кейін келіп отырмын. Балаңызды алып кетесіз бе? Алып кетемін, құда қаласа.